Таланты 140 бала музыкалық байқауда бақсынады. Бұл жолы сайыз опера және эстрада әншісі Роза Бағланованың туғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылды. 7 жастан асқан балалар бір мезетте фортепиано, вокал, баян, флейта секілді бірнеше аспапта ойнап шеберліктерін дәлелдеді. Сайра Бұлбұл облыстық байқауына дарынды балалар мен таланты жастар қатысты. Олардың орындаушылық шеберлігі, сахна мәдениеті, әртістік қабілеті мен шығарманың күрделілігі сынға түсті. Бүгінгі байқауға фортепиано, аккордеон, баян, кларнет, вокал, флейта осы аспаптар бойынша бүгін байқау өткізіледі. Ақтөбе облысының барлық аудандарынан қатысып жатыр. Қаланың қосымша білім беру орталығының барлық мекемелерінен қатысуда. Опера әнші Роза Бағланованың 100 жылдығына орай биыл бір қатар мәдени шара өткізіледі. Қаладағы музыкалық мектепте өткен байқау соның бір тармағы ғана. Сайысқа қала балаларымен бірге ауыл өнерпаздары тыңғылықты дайындалған. Мен вокал үйірмесіне қатысам. Шалқарда Қазанғап Тепберген атындағы саз мектебінде оқаймын. 3-ші музыкальный школында Роза Бағланованың репертуарында өлең айтып, жүлделі орын алғым келеді. Бұл байқауға қатысып, бас жүлде иегері болғым келеді. Мен Қазанғап Тепберген атындағы саз мектебінде Серік Нұрсұлтан ағайымда оқимын. Менің оқып жүргеніме 3 жыл болды. Менің қазіргі жасым 11-де. Мен асыл арман деген өлеңді айтамын. Әр қатысушы байқауға жеті мән берген, репертуарларында сәтті таңдаған. Олар Роза Бағланованың бір әнін орындап шеберлігін көрсетті. Мен ән айтқанды қатты жақсы көремін. Академиялық вокалда оқып жүргеніме 6 жылдан асады. Осы конкурсқа Роза апамыздың конкурсына келдім. Әсемпаз болма әрнеге және Роза Бағланованың «Ақ маңдайлым» деген әнін орындаймын. Музыкальный школа қатысып жүрген 5 жыл болды. Бүгін осы конкурсқа қатысқаныма мен өте қуаныштым. Енді Алла қаласа осыдан бас жүлде алсам деп ойым бар. Мен өскенде осы фортепиано бөлімінен үздік фортепианист болғым келеді және ұлы әнші болғым келеді. Тек оқушылар емес, колледжде білім алып жүрген жастарда бақ сынады. Осылайша байқауға қатысушылар көпшілік алдына шығып қана қоймай, тәжірибе де жинады. Айтып өтейік, музыкалық мектепте 16 үйірме бар. Онда 400-ден астам бала өз қабілетін шыңдап жүр. Гүлсез Мәбдіжәлел, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.